1939 жылы осы күні танымал қаламгер, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қалдарбек Найманбаев дүниеге келді. Еңбек жолын Лениншіл жас газетінде әдеби қызметкер ретінде бастады. Одан кейін Білім және еңбек, Ара журналдарында бас редактор, Жазушы баспасында директор болды. 1991 жылы Жазушылар одағы басқармасының бірінші хатшысы болып сайланды. Найманбаев Қалдарбек көптеген әңгімелер мен повестердің, пьесалардың авторы. 1992 жылы осы күні Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың нөмірі 673 жарлығымен Қазақстан Республикасы қарулы күштеріндегі айрықша әскери бөлім Ұлан Республикалық гвардиясы құрылды. Ұлан тікелей президентке бағынады. Оның міндетіне шетелдік делегацияларды қарсы алу және шығарып салу, мемлекет басшылары мен басқа да ресми тұлғалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, Қазақстан Республикасының туы мен елтаңбасын, маңызды нысандарды қорғау жатады. Дәл осы күні 1831 жылы Парижде Виктор Гюгоның алғашқы романы «Париж ана Құдайының ғибадатханасы» туындысы жарық көрді. Шығармада автор Францияның 15-ші ғасырдағы өмірін бейнелеген. Романдағы оқиғалар Париж қаласындағы Нотр-Дам-де-Пари ғибадатханасының маңында өрбейді. Кей жағдайда дәл осы ғибадатхана туындыдағы негізгі кейіпкер деп те танылады. Бұл да бекер емес, себебі Нотр-Дам-де-Пари Париждің географиялық тұрғыдағы жүрегі. 1926 жылы дәл осы күні Оберн қаласының маңында Массачусетс штатының тумасы американдық инженер-физик Роберт Годдард әлемде бірінші болып сұйық жанармайдағы ракетаны көкке ұшырды. Герберт Уэллстың «Әлемдер соғысы» туындысынан шабыт алған өнертапқыш өмірінің көп уақытында ракета жанармайының математикалық теориясын жасаумен ракетаны ғарышқа жеткізе алатын, ракета қозғалтқышының қуатына байланысты теориясының негізін қалыптастырумен айналысқан. 1867 жылы осы күні француз бағбаны Жозеф Монье бақшадағы өсімдіктерге арналған арматуралы бетонды патенттейді. Іскерлігі мен ептілігі жарасқан Монье керамикалық ыдысты да, ағашты да сынап көреді. Алғашқысы сынғыш болса, екіншісі көпке шыдамаса керек. Бір кезде ол бақшаға арналған кеспекті темір тілімдеріне цемент қоспасын құйып жасауды ұйғарады. Нәтижесінде мықты әрі соққыға төзімді бұйым пайда болды.